Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Муса, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Кадрлық тағайындау. Бүгін облыс әкімінің өкімімен Серік Тұрдалиев облыс әкімінің орынбасары қызметіне, Төлеген Сәрсенбаев әкім аппаратына жетекшілікке тағайындалды. Инсульт алғандарды оңалту әдістемесі қол жетімді. Алматы облыстық ауруханасында жаңа бөлім ашылды. Укол алынбайды. Көбінде лечебный физкультура дейді. Әлгі дене шынықтыру, сонан кейін барып, мына жаттықтыру деген сияқты сол мүмкіндіктер осы жерде алады. Спорт ардагері Абай Байділдаевтың мерейтойына Алакөл ауданы Жұмахан Балапанов ауылында волейболдан ардагерлер арасында өңірлік жарыс өтті. Қазіргі айтатын жастарға салауатты өмір салтын жақсылап ұстанып, спортпен айналысқан адам ешқашан қартаймайды. Әлемді алаңдатқан коронавирус дерті өршіп тұр. Бүгінгі күні инфекцияны 43 елде 88 мыңнан аса адам жұқтырыпты. Негізгі ошағы Қытай Халық Республикасы болған вирус Оңтүстік Корея, Иран, Жапония, Италия елдеріне тараған. Бұл аймақтарда өсім тәулігіне 0,26% көрсетіп тұр. Жаһандық жұқпаның алдын алу жолдары бүгін үкімет отырысында талқыланды. Денсаулық сақтау министрлігі 6 қаңтардан бастап шекаралық өткізу пункттерінде санитарлық бақылауды күшейткен. Нәтижесінде миллионнан астам адам тексерілген. 30 мыңнан астамы бақылауға алынған. Бас дәрігердің айтуынша, Қазақстанда коронавируспен тіркелген науқас жоқ, десе де премьер-министр жағдайды қатаң бақылауда ұстап, қорғаныс шараларын барынша күшейтуді тапсырды. Барлық алдын ала шараларды жалғастыру қажет. Коронавирустың таралуы әлемдік экономика үлкен әсер етуде. Атап айтқанда, бұл өнеркәсіп саласына, транзитке және саудаға экспорт теріс әсер етуде. Осы ретте Қазақстан экономикасының тұрақтылығын қамтамасыз ету мақсатында тиісті шаралар қабылдау керек. Кадрлік тағайындау. Бүгін Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің келісіміне сай Алматы облысы әкімінің өкімімен Серік Тұрдалиев облыс әкімінің орынбасары қызметіне тағайындалды. Серік Медісұлы 1969 жылы туған. Аграрлық салада қос жоғары білімі бар. Лауазымдық өсу жолында түрлі сатыдан өткен. Қарым қабілеті тәжірибесі толысқан жылдарда Алматыдағы Қазақмыс корпорациясы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы, Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары қызметтерін атқарды. Алматыдағы Халық банкі акционерлік қоғамында түрлі жауапты лауазымдарда Алматы облысы әкімінің орынбасары қызметінде болды. Соңғы қызмет орны Алматы облысы әкімінің инвестициялық мәселелер бойынша кеңесшісі. Араға 3 жыл салып өзінің орынбасарлық креслосына қайта жайғасты. Ал облыс әкімі аппаратында енді Төлеген Сәрсенбаев жетекшілік етеді. 1968 жылғы қос дипломы бар. Қызмет жолында Алматы және Алматы облысының қаржылық бақылау комитетінде, Алматы қаласы және Қызылорда, Жамбыл, Шығыс Қазақстан, Павлодар облыстары салық, кірістер басқармаларында жоғары лауазымды қызметтерде болған. Оңтүстік Қазақстан, Түркістан облысы әкімдерінің орынбасары лауазымдарын атқарған. 2019 жылдың мамырынан Алматы облысы мемлекеттік кірістер департаментінің басшысы Амандық Баталов қос азаматтың да әскерлігін, жауапкершілігін атап өтті. Онда басылып өткен айда сіздің есебіңізде қатысып, тыңдап, осы жолдағы өзгерістерді естідім. Облысымыз өте қарқынды дамып жатыр. Өйткені мен кетер жылы өнеркәсіптің көлемі 580 миллиардтай болған. Қазір біз 1 триллион болды. Өте үлкен жетістік деп ойлаймын. Әрине ол сіздің еңбегіңіз, осы бүкіл ұжымның еңбегі. Демалып келдім, еңбекке дайынмын. Және өздеріңіздің қолдауыңызға сенемін. Сеніңізге рахмет. Құрметті Амал Қылыш. Құрметті жаңыз қаршылар. Алғаш, сізге рахмет. Осында сенім арқылыз. Сол сенімді ақтауға біз барлық күшімізді саламыз. Ойлаймын, енді өзіңіз қойған мақсатыңызды, бізге қойған талапты бәрін орындауға барлық күшімізді саламыз. Естеріңізге сала кетейік, облыс әкімінің орынбасары Бағдат Мәнізоров өз еркімен қызметтен кеткен болатын. Ал аппарат жетекшісі Темірлан Бектасов басқа қызметке ауысты. Оған техникалық бақылау саласында жауапты жұмыс жүктелді. Облыс әкімі екеуінің орнында тағайындалған азаматтарға сәттілік тіледі. Енді өңірде инсульт алған науқастар инемен емес оңалту методикасымен емделмек. Облыстық ауруханада жаңа бөлім ашылды. Мұнда мамандар шетелдің тәжірибесіне сүйене отырып, инсульт алған мүгедек жандарды жылдам оңалтпақ.
Бұл медициналық оңалты орталығы 30 адамға шақталған. 20-ға жуық маман науқастарға қызмет көрсетеді. Олардың қатарында арнай шетелден тәжірибе алмасып келген дәрігерлер бар. Ақмарал Байғонысова Ресейге барып, кәсіби білімін шыңдап, инсульт алғандарды оңалтуды меңгеріп келіпті. Айтуынша, жаңа методикаға сай емделушілерге жеке-жеке көңіл бөлінеді. Мультидисциплинарлы бригада бойынша жұмыс жасайды. Бізде қазір өз бөлімімізде құрдық. Ол мамандар бізде невролог, логопед, психолог, эрготерапевт, кинезиотерапевт мамандары бізде жинақтадық. Енді осы командамен арғарай біз науқастарымызды оңалтамыз. Статистика бойынша облыста жылына орта есеппен 5000 адам инсульт алады. Оның 1200-і қайтыс болады. Яғни науқастың 80% осы дерттен көз жұмады. Енді бұл орталық осы көрсеткіштің төмендеуіне септігін тигізбек. Мәселен, тұрғындар бұрын портал арқылы тіркеліп емдом қабылдайтын. Әрқайсына аз уақыт бөлінгендіктен емдеу ұзаққа созылатын. Ақ халаттылар ақпарына сүйенсек, ашылған медициналық бөлімде емделушілердің тез сауығуына мүмкіндік бар. Укол алынбайды. Көбінде лечебный физкультура дейді. Әлгі дене шынықтыру, сонан кейін барып, мына жаттықтыру деген сияқты сол мүмкіндіктер осы жерде алады. Бұл жерде дәрімен емес, көбінде массаж дейміз, әзірге сондай қызметтер көрсетіледі. Вертикализатор 3 миллионға, имитатор ходьбы дейді 2 миллионға. Енді міне роботизированный тағы да бір палаталар ашылады, сенсорный кабинеттер ашылады. Енді міне барымызбен қазір енді біз жүрде логопед жұмыс істейді, психолог жұмыс істейді. Облыстық аурухана жанынан ашылған бөлім заманға сай жабдықталған. Спортзал, асхана, психология, массаж және тағы да басқа кабинеттері бар. Олардың дені науқастанып қимыл қозғалысы шектелгендерді оңалтуға бағытталған. Дәрігерлер орталық алдағы уақытта әлі талай медициналық құрылғылармен толығатынын жеткізді. Мадина Берқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Кетергісіз келешек. Ата айтып тұрғандай, мүмкіндігі шектеулі жандар үшін болашақ бөгетсіз болуы тиіс. Бүгедек жандардың айтуынша, жүріп тұруы мұңға айналған азаматтар әлеуметтік маңызы бар нысандарға еркін, еш қиындықсыз кіріп шығуы қажет. Сондай емханаға қаралу, басшысы қабылдауына кезексіз қабылдануы шарт. Кембағал жандардың жолындағы бұл кедергілерді жою мәселесі қалалық Нұр Отан партиясында қаралды. Кедергісіз келешек жобасы аясында ерекше күтімді қажет ететін жандар ұсыныс мәселелерін түрлі сала өкілдеріне жеткізді. Бастысы олар әлеуметтік мәселелер тез әрі оң шешімін тапса дейді. Жалпы кембағал жандардың емін-еркін жүріп тұруына мүмкіндік туғызатын бұл бастама 90-ына бір рет ұйымдастырылады. Мақсаты оларға көмек көрсетіп, тұрақты еңбек орнына жұмысқа тұрғызу. Сонымен қатар кедергісіз жоқ жағдай жасау. Бұл мәселелердің барлығы бізде қоғамдық қабылдауда, бақылауда болады. Және де бұны біз арнайы өзіміздің базамызға кіргіземіз. Бүгін қандай сұрақтар енгізілді. Және оның шешілуіне байланысты мемлекеттік органдардан талап етеміз. Жаңағы берілген сұрақтар, өтініштер қалай жауап берілді, және орындалды ма. Оның мерзімі де бізде 90-ына бір рет осындай акция жүріп отады. Осы кедергісіз келешекке байланысты осы акцияның аясында біз алдыңғы берілген тапсырмалар орындалды ма, осы госорғандарға берілген орындалмады ма, біз арнайы өзіміздің документолқымызда, өзіміздің базамызда оған бақылау жасап отырамыз. Тиімді жоба түсіндірілді. Облыстық жастар ресурстық орталығында дипломмен ауылға бағдарламасын насихаттауда арналған ашық есік күні өтті. Мақсаты жастардың мамандыққа сай жұмысқа орналасуы мен ауыл шаруашылығы саласының ілгерілеуіне ықпал ету. Шарада облыстық жастар ресурстық орталығы мен экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының қызметкерлері келушілер сауалына жан-жақты жауап берді. Олар бағдарламаға қатысу шарттары мен ауылдық елді мекендерге жұмысқа тұрған жас мамандарға көрсетілетін жеңілдіктерге тоқталды. Тегін кеңесті тыңдауға Талдықорғанның 6 білім ордасынан 100-ден астам студент қатысты. Бұл әлеуметтік жәнегі спорттық жәнегі білім саласындағы жастардың ауылға бару жұмыс жасауына үлкен мүмкіндік тигізген әлеуметтік бағдарламалардың бірі. Осы негізде біз 2020 жылда да тағы да осы бітірейін деп отырған түлектерге осы ақпарат беру мақсатында олардың жанында ауылға барып жас маман болуына жәнегі жұмысқа орналасуына үлкен бір себебін тигізеді деген ойдамыз. Ақпараттық түсіндіру жұмыстарын біз тек қана облыс орталығында емес, барлық аудандарға барып немесе Алматы қаласындағы жастармен кездесіп, Алматыға жақын орналасқан жастармен кездесіп, ақпараттандыру жұмыстарын ұйымдастырсақ деген ойымыз бар.
Хабарымызды жалғастырамыз. Табысты басқару техникасы осы тақырыппен облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің қызметкерлеріне 3 күндік семинар-тренинг өткізілді. Дәрісті психология ғылымдарының докторы, Халықаралық құзыреттер академиясының директоры Лейла Асылбекова жүргізді. Спикер жаңа уақыт жағдайындағы басқарудың озық тәжірибесі мен әдістері жайында баяндады. Сонымен қатар білікті маман басшылардың көшбасшылық қасиетін дамытуға қатысты кеңестермен бөлісті. Тренингтің қорытынды күні қатысушылар жеке құзыретін анықтау мақсатында психологиялық тестілеуден өтті. Кірістер департаментінің басшысына және қызметкерімізге өте үлкен баға берілді. Интеллект жағынан және психология жағынан, эмоциональный климат дейміз, сол жағынан өте үлкен баға берілді. Қайран ерлер, қаһарман ардагерлер, ұлы жеңістің 75 жылдығына орай Талдықорғандық ардагерлер арасында жыр мүшайрасы мен қарасөз шеберлерінің сайысы өтті. Фестиваль шеңберінде өткен байқауға шаһардағы 20-ға жуық қарт қаламгер қатысты. Олар өз жырларына екінші дүниежүзілік соғысқа қатысып, елге жеңіс сыйлаған майдангерлердің ерен ерліктерін арқау етті. Басты мақсат елін жерін қорғаған аға буын өкілдерінің қайталанбас батырлығын өскелең ұрпаққа үлгету. Жыр додасында поэзия жанры бойынша бірінші орынды қарымды қаламгер Әли Ысқаба еншілесе, қарасөз сайысынан Тілеулес Әбдікәрімова жеңіп алды. Байқау қорытындысы бойынша топ жарған жүлдегерлер бағалы сыйлықтармен марапатталды. Бәрі түгел жақсы деңгейде өтті. Алдыда тағы жасайтын шаруаларымыз бар. Ол қолөнер көрмесін өткіземіз және де суретшілік көрмесін өткіземіз. Одан ары қарай бишілер, бұның өзі бір фестиваліміздің өзі бір айға созылады. Сондықтан қала ардагерлері жақсы бәріне де тыңғылықты дайындалып өз деңгейін өткізуге күш салып отыр. Наурыздың алғашқы күндері бүкіл әлем азаматтық қорғаныс күнін атап өтеді. Биыл бүкіл әлемдік мерекеге орай өткізілетін іс-шаралар апаттар мен күрестің тиімділігін арттыруға бағытталмақ. Бұл тұрғыдағы жұмыстар облыс аумағында да басталды. Өңірде табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлардың барлық қауіпті түрі бар. Сондықтан тосын оқиғалар кезіндегі алғашқы іс-қимылдарды білу маңызды. Осыған орай қалалық төтеншеліктер Илья Шынсүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде оқу-жаттығу сабағын өткізді. Қатысушыларға өрт кезіндегі алғашқы әрекеттер туралы практикалық жаттығулар көрсетті. Бұл білім ордасы қорғаныс саласы мамандарын дайындайтын облыстағы бірегей оқу орны. Төтеншіліктер болашақ мамандарға құтқару автомашиналары мен өрт сөндірудің саңғырлы құрал жабдықтары күштік құрылым көрмесін ұсынды. Алаңда 8 техника бірлігі таныстырылды. Артынша қызметкерлер жастармен жеке кездесіп олармен сұхбат жүргізді. Барлық қазір сейсмологиялық ескерткіштерге жаңа жер сілкінісіне қарсы жаттығу өткізіледі. Өйткені жер сілкінісі Алматы облысы 6 балдан 9 балға дейін болу ықтимал демалу аймаққа жатады республика бойынша. Азаматтық қорғаныс айлығы жалпы бұл шара халықтың қауіпсіздігін табиғи және техногенді төтенше жағдайлардан алдын алу және олардың зардаптарын жою, халықтың шығынын барынша азайту мақсатында аталып өткізіледі. Халықаралық акция өңірде төтенше жағдайлар департаментінің ұйымдастыруымен бір ай бойы жалғаспақ. Аясында білім ошақтарында, кәсіпорындар мен ұйымдарда конференциялар, семинарлар, ашық сабақтар ұйымдастырылады. Мақсат – азаматтық қорғаныстың маңыздылығына әлемнің назарын аудару және апаттық, авариялық жағдайда өздерін қорғау үшін халықтың дайындығын арттыру. Айта кетейік, елімізде бұл мереке 1990 жылдан бері атап өтіліп келеді. Амина Құдайберген, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы. Бірінші наурыз алғыс айту күні осы күнге орай Матай станциясында мектеп оқушылары қайырымдылық концерт өткізді. Теміржол клубында кішкентай өнерпаздардың ән мен биін тамашалауға матайлық балалар мен ауыл үлкендері көптеп жиналды. Қанабек Байсейітов атындағы САС колледжінің студенттері де келді. Дәстүрлі заманауи әндер шырқап көрерменнің ыстық ықыласына бөленді. Ұйымдастырушылардың айтуынша мұндай қайырымдылық шаралар арагідік өтіп тұрады. Осы жолы жиналған қаражатты олар ауылдағы жалғызбасты әке Серік Кенжебаевтың отбасына табыстамақ. Ауылдың сол өнері бар, азаматтардың өнерін халық көрсін деп тамашалап, сол үшін арнайы осындай кішігірім концерт ұйымдастырған жөніміз бар. Бұның енді бірінші ісіміз көктемнің бірінші күні болғандықтан, Алланың разылығы үшін сол қайырымдылық қорына
жиналған ақшаны қайырымдылыққа жұмсайтын өзіміздің бір мақсатпен бастаған едік. Құдайға тәубе, міне бүгін бүкіл орындықтар толып, Аллаға шүкір, сондай жақсы концерт ұйымдастырылып атыр. Қырғыш ұлт өкілі мекен ететін Қаратал өңірі славян халқының дәстүрлі маслиница, яғни қысты шығарып салу мерекесін атап өтті. Шараны Кемел Тоқаев атындағы білім мекемесі ұйымдастырды. Мектеп ұжымы атаулы күнді осымен 6-шы жылға тарынан тойлап отырғандарын айтады. Ұлт пен ұлысқа бөлінбей айрандай ұйыған ұжым мерекеде ақ дастархан жайып, тұрғындарға түрлі құймақ пен тәттілерден дәм татқызды. Ал думанды шарада театрландырылған көрініс көрсетіліп, мерекенің мән маңызы насихатталды. Мұнымен қоса сауық думанға келгендер түрлі спорттық сайыстарға қатысып өзара мықтыларды анықтады. Ал мейрам соңында көпшілік қоршақ қарауыл мүсінін өртеп жамандық жойылуын тіледі. Маслиница мерекесі маған ұнайды, себебі бұл кезде көктемнің белгісі, күн жылынып, достарымызбен бірге жақсы қарсы алып, біріміздің үйімізге қонаққа барамыз. Осы мереке көктемнің жылымен бізге әкеледі. Қазақстан көп ұлттық мемлекет, 135-тен астам жағы ұлттар тұрып атыр. Осы Қаратал ауданының өзінде 43 жағы ұлт бірге тұрып атыр, қоян қолтық. Сондықтан да олар бәрлі осы халықтардың бірлігі, татулығы, достығы ретінде, нышаны ретінде деп білеміз осы бүгінгі жағы мерекен, маслицаның мерекесінің өтуі деп. Көп ұлтты халқы бір. Талдықорғанда татар елінің асхана күні атап өтілді. Мерекені облыстық туған тіл татар мәдени орталығы ұйымдастырды. Достық үйінде өткен шарада шекшек, үш пошмақ, қош телесінде ерекше атаудағы тағам түрлері таныстырылды. Мерекелік шараға жиылған көпшілік татар асханасының тәттілерінен дәм татып, салт дәстүрімен танысты. Ұлттық нақыштағы сазды әуен, ырғақты би, думанды кештің көргін қыздырды. Шара барысында татар қоғамының белсенді мүшелері мақтау қағаздарымен марапатталды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, татар мәдениетінің мейрамы дәстүрге айналып, облыс орталығының тұрғындары арасында кең етек жайып келе жатыр. Наш центр на протяжении вот уже біздің орталық 30 жылдан бері татар халқының дәстүрлерімен салтын сақтау мақсатында қызмет етіп келеді. Түрлі шаралар өткізудеміз. Қазақстандықтарды алғыс айту күнімен және келе жатқан арулар күнімен құттықтаймын. Елімізден береке бірлік кетпесін. Шартарапқа шолу жасасақ, Люксембург халқы үшін қоғамдық көліктерді ақысыз қызмет етеді. Ал Грузия мұражайында кеңес одағында шығарылған сирек кездесетін көліктердің жиынтығы сақталған. Осы және өзге де ақпараттар жаһан жаңалықтар топтамасында. Енді Люксембург тұрғындары қоғамдық көліктермен тегін жүретін болады. Бүгін ел халқы соңғы күн ақылы билеттерді алды. Мұндағы қоғамдық көліктер ақысыз болғандықтан енді жолаушылар әр сапардан 2 еуро үнемдей алады. Франциядағы әлемге әйгілі Лувр мұражайы уақытша жабылды. Оған аймақта коронавирустың таралуы себеп. Мұражай басшылығының айтуынша, ғимаратқа әлемнің түкпір-түкпірінен саяхатшылар келеді. Басшылық алдын ала билет сатып алғандарға қаржысы қайтарылатынын айтады. Жалпы мұнда 130-дан астам адам коронавирус жұқтырған. Олардың 9-ы ауыр халде жатса, 2-і осы дерттен көз жұмды. Тбилисидегі автоколіктер мұражайында аты аңызға айналған автомобильдер мен тарихи тұлғалардың иелігінде болған машиналар сақталған. 5 жыл бұрын ашылған музейде 40-тан астам машина мен бірнеше мотоцикл бар. Мұражайдағы көне фордтардың бірі әйгілі Бонни және Клайд фильмін түсіру кезінде қолданылған. Оған атылған оқтардың тесіктері жамалып, толық қалпына келтірілген. Тағы бір айта кетер жайт, мұндағы көліктердің барлығы жүріп тұр. Көліктер тіпті ретро шерулерге де қатысады. Топтаманы ғалымтұр ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда Сүйінбай атындағы облыстық филармониясының классикалық музыка айы аяқталды. Өнер ұжымы айлық шарасын қорытындылап, тыңдарман қауымға әуезді ән кешін ұйымдастырды. Ақпан айынан бастап жасау отандық және шетел композиторларының шығармаларын көпшілікке ұсынған. Айтуларынша, аудан қалада өткен кездесулерде 700-ден аса адам қатысқан. Айта кетсек, ән өнерін дәріптеген өнерпаздар бастамасы мұнымен шектелмейді. Наурыз айында филармония халық әндері айын жасамақшы. Қазақтың жыр термелерін насихаттап, ұмытылып қалған жырларды жаңғыртуды жоспарлап отыр. Бастаманы ұйытқы болып отырған Алматы облыстық мәдениет басқармасының басшылығына
солардың қолдауымен осындай шаралар ұйымдастырып жатырмыз қазір. Бұл енді жыл бойы жүре береді. Мысалы, Наурыз айында біз халық әндері айы деп белгілесек, Наурыздан кейінгі жаңа сәуір айында біз би ай деп белгілеп отырмыз. Алакөл ауданы Жұмахан Балапанов ауылында волейболдан ардагерлер арасында өңірлік жарыс өтті. Оған 12 команда қатысып, өз арасындағы мықтыларын анықтады. Волейболшылар бәсекесі спорт ардагері Абай Байділдаевтың 60 жас мерейтойына арналып отыр. Абай Байділдаев еңбекке ерте араласып, ауыл шаруашылығының өркендеуіне өзіндік үлес қосқан азамат. Сонымен қатар спортты да жанына жақын тартып, түрлі жарыстарға қатысты. Нәтижесінде еркін күрес, жеңіл атлетика және баскетболдан ұйымдастырылған облыстық турнирлерде жүлдегер болды. Ол 80-ші жылдары жоғары оқу орнын тәмамдаған соң ұстаз болып шәкірт тәрбиеледі. Балаларды білім нәрімен сусындатып қана қоймай, спортқа да тартты. Бапкерлікті қатар ұстап, волейбол ойыны бойынша шеберліктерін шыңдады. Оның осы еңбегін бағалаған ауылдас турнир өткізіп, ерекше құрмет көрсетті. Бір семейден шыққан ағайында 6 жігіт осы спорт залдың бір кездегі табалдырған аттап осы спортты бастаған едік. Бұл жерден біз аудан көлемінде, облыс көлемінде бірнеше турнирларға жеңіске жетіп, ағайында 6-ауымыз талайларға үлгі болған едік. Мынау спорт түрлері, жаңағы күрес, мынау волейбол, бұл әрине жалғасын табады. Мынау турнир, міне бұл болашақта дәстүрлі турнирге айналайын деп тұр. Жылда-жылда өткізіліп тұрады бұл турнир. Волейбол ойыны Алакөл ауданының тұрғындары үшін ерекше орын алады. Облыс көлемінде ұйымдастырылатын турнирлерде бұл аймақтың құрамасы жүлдегерлер қатарынан көрініп жүр. Биыл Балапанов ауылының волейболшылары жеке команда шығарып қойыпты. Олар жыл соңына дейін түрлі деңгейде өтетін 20 жарысқа қатысуды жоспарлап отыр. Мына бәсеке соның алғашқысы. Алакөл ауданы Қызылаша ауыл тұрғыны волейболдың спорт шебері жаттықтырушы Байділдай Бабай Бекенұлының 60 жасқа толуына байланысты облыстық жарыс өткізіп жатырмыз. Волейболдан өткізуіміз тегін емес. Өткені 90-шы жылдардың басында облыстық республикалық турнирлерде осы ауылдың командасы жүлдегерлер болып жүрді. Соны жандандыру негізгі мақсатымыз. Жарыста 12 команда өнер көрсетті. Олар өзара 3 топқа бөлініп мықтыларын анықтады. Барлық ойын тартысты деңгейде өтті. Волейболшылар тыңғылықты дайындықпен келген. Спортшылар үшін турнирдің маңызы жоғары. Өйткені шеберлігімен көзге түскендер аудан құрамасына алынбақ. Әсіресе мына 45 жастан жоғарғы жарыс дәстүрге айналып отыр. Соның бір куәсі ретінде бүгін міне Байділдаев Абай бауырымның 60 жасқа толған жарысы өтіліп отыр. Бұл жарысқа қатысушылардың ішінде бірнеше ойыншылар облыстық жарысқа қатысып, сол жарыстарда жүлделі орын алып келген ойыншылар бүгін жарысқа өз бабында келіп отыр. Ардагер спортшылар осы ойында жоғары дайындық деңгейін көрсетті. Әсіресе Айдар Омаров белсенділігімен таныла білді. Волейболды 35 жылдан бері сергетіп келеді. Айдар бастап келген Еңбекші ауылының командасы финалға сүрінбей жетті. Қазіргі айтатын жастарға салауатты өмір салтын жақсылап ұстанып, спортпен айналысқан адам ешқашан кәртеймейді. Өзім формаларын мықты ұстайды. Спортпен айналысқанымда денсаулығым мықты болып, өмірге деген көзқарастарым түзу болып, басқа ештеңе ойламайды, тек ойламайды, тек денсаулықтарына пайдалы. Бұл жарыста Балапанов ауылының Қызылашы командасы бас жүлдені жеңіп алды. Оларға финалда есе жіберген Еңбекші елді мекенінің ұжымы күміс медальға ие болды. Үздік үштікті көктұмалық ардагерлер түйіндеді. Жүлдегерлер мен жеңімпаздар кубок және мақтау қағаздарымен марапатталды. Сонымен қатар ақшалай сыйлықтар табысталды. Жарқын Нұрланұлы, Асхат Мұсабеков, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Бүгінге келіскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.